Тағдырдың тауқыметіне мойымаған бірнеше өнердің иесі қоғамда белсенді, ешкімнің қолдауынсыз сән әлемде ерекше көзқарас пен төбе көрсеткен. Әнші Салих Қалиев өзекті концертін ұйымдастырды. Тақырыпты тілші тарқатады. Бүгінгі дейін Салих Қалиев Шымкентте бірнеше ән кешін берген, концерттен түскен қаржыны балалар қажетіне беріп, қайырымдылыққа жұмсаған. Атап айтсақ, оның «Менің жолым», «Анаға сағыныш» атты ән кеші өткен, 2020 жылы «Жарығыңды тап» деген атпен ән кешін ұйымдастырған. Бұл жолы «Өзіңе сен» тақырыбымен қайырымдылық онлайн концерт тыңдармандарға тарту етті. Талантты жасты Шымкент қалалық жастар ресурстық орталығы қолдап отыр. Тағдырдан осындай бір қиын қыстауына, осындай бір толқынына мойымай, иық тіресіп, жастармен бірге араласып жүрген Салих бауырымызға алғыс айтқым келеді. Басталғанымызға енді бір айдың жүзі болды, ұсыныс болды. Енді қазақта сөз бар, өсем деген баланың бетін қақпа белін бұл дейді. Сол сияқты талпынып келе жатқан, өсіп келе жатқан жасқа біз жастардың атынан, жастар ресурстық орталығының атынан мүмкін осындай бір ғимаратты басып айтып өзіне беріп бүгін жаса біз қолдаймыз. Салих Қалиев 1996 жылы Өскемен қаласында туған, дүние есігін ашқаннан ата-анасыз өмірмен жаратқанның тәніне берген дертіне қарамай белсенді өмір сүруде. Мүмкіндігі шектеулі дейтіндерді тұқырта қоятын батыл азамат. Бала күннен Шымкент қаласында тұрады, мегаполистегі балалар үйінде тәрбиеленген. Қазақстандықтарға және де барлық әлемге үлкен күш-жігер, мотивация сыйлайды деген сенімдемін. Осы кештен Алла қаласа түсетін табыс алғашқы салынып ипотека отбасы банкқа түседі. Қайырымдылық іс-шара Шыңғыс Жұмабековичтің қолдауымен бұл жерде мәдениет басқармасы да бар, көмектесіп жатыр. Білім басқармасы, Жанат Тәжиева. Сосын ішкі саясат барлығы бар. Бұл іс-шара концерттік деңгейде өткізіліп жатыр. Бұл қайырымдылық концертке Салих Қалиевтің достары да қолдау көрсетіп отыр. Жұптасып билеуден Азия чемпионы Ермек Қалымбетов, Қазына би ансамбль және Айна Набиева өнерлерін ортаға салды. Кенжехан Дүйсенбі, Әли Мәлік, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.